Арыс қаласында қазіргі таңда осылайша 17 сектор жұмыс істеп жатыр. Еліміздегі облыс қалалар мен Түркістан облысындағы аудандар біріккен. Жоспар бойынша бір айда тұрғындардың баспанасы жаңарып, қайта қалпына келуі тиіс. Қазір 9 жолдың торабында қызу тірлік жүріп жатыр. Осыған байланысты біздің арнаның әріптестері күн сайын Арысқа барып, секторлардың жұмысымен танысуда. Солтүстік Қазақстан облысы мен Ордабасы ауданы біріккен. 13-ші сектор болып белгіленген бұл аймақтардың еншісіне 368 үй беріліпті. Оның 190 баспанасы күрделі құрылыс жұмыстарынан өтіп жатыр. Секторларға берілген уақыт 30 күн, 10 күн өтті. Ал Ордабасы ауданы мен солтүстік аймағы осы уақыттың аралығында 40 үйді жөндедік деп отыр. На нашем секторе полностью разрушенных домов нет. В основном это ремонты крыш, трещины в стенах, замена стекол и очень большое количество это обрушившихся потолков. Гипсокартон, пластик, ДВП, все вот эти потолки, они очень много домов, где их мы ремонтируем. Азық-түліктен қамтамасыз ету үшін жаңағы әрбір 10 үйге облыстық әкімнің тапсырмасына байланысты әр 10 үйге бір белсенді азаматтарды белгіледік. Сол көшенің сол белсенді азаматтарымен жаңағы біздің 5 сектор, 13 секторда бекітілген 5 группаның басшыларымен бірігіп жаңағы халыққа түсіндіру жұмыстары және мынау оның ішіндегі азық-түлігіміз бар. Осы жаңағы 100 мың теңгеге мемлекеттен осы төтенше жағдайға зардап шеккен азаматтарға берілетін құжаттарды қабылдау үшін түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. 16-шы секторда Қостанай мен Сарыағаш бірігіп жұмыс атқаруда. Бұл аймақтардың жүгі салмақтырақ. 670 үй болса, оның 8 үй қайтадан салынуы тиіс. Қалғандары жөндеу жұмыстарын талап етеді екен. Үш түрге бөлінген ремонт жұмыстары бұл. Қайтадан үйлерді соғу 8 үй түсті әл бүгінгі күнге. 158 үй капитальный ремонтпен кетеді, сонда қалғаны текущий ремонтпен кетеді. Ал Арыс қаласының өзі екінші секторды алған, Павлодар облысымен бірлесіп жұмыс атқаруда. Айтпақшы айта кетейік, Арысқа ең алғаш көмек қолын созғандардың қатарында Павлодар. 300-ге тарта баланы Баянауыл демалыс аймағына ұшақпен алып кеткен болатын. Құрылысқа жауапты мамандар болса, жарылыс болған мекенді қайта қалпына келтіруге қол созып жатыр. Павлодар облысы тарапынан құрылысқа байланысты барлық жұмыстар жүріп жатыр, көмектер. Ол кісілер өздерінің Павлодар облысының аумағынан тиісті құрылысқа қатысты мамандардың бәрін тартып осында жүргізді. Бүгінгі таңда мынау тұрғындар тарапынан жеке сектор болсын, көпқабатты үйлер нелер болсын, ешқандай тұрғындар тарапынан ешқандай наразылық білдірушілер жоқ. Тұрғындар тарапынан түсіп жатқан арыз шағымдар да бар. Көпшілігі құжат тапсыру сәтінде түрлі мәселелермен соқтығысуда. Несиеге ақша алып, керемет баспана салғандардың қабырғалары ыдыраған, үйдің төбесі түскен. Онсызда ашуға булығып жүрген тұрғындар құжаттарына жауапсыздық танытқан мамандардан шаршадық дейді. Шымкент, Нұр-Сұлтан қалаларына қатысты айтылған шағымдар алдағы уақытта реттелетін болды. Түсірілім барысында тұрғындармен көмек қолын созып жатқандар өзара келісімге келді. Мұндай сәтте абзалы төзімділік танытып, қайырғылсаң бүтін қол деген сөзді есте ұстау. Бағланбай Көбек қызы, Ағабек Қазанбай, Айға қоғамдық телеарнасы.